Өзгеде тақырыптар, елімізде қызылша денде пара, тіпті жыл басынан бері 1700-ден астам адам індетті жұқтырып үлгерген. Сондықтан ұшқан эпидахуал мәселесі бүгін үкіметте қаралып, премьер-министр қызылшаға қарсы вакцина егу жұмыстары баяу өңірлерді сынға алды. Өйткені үкімет резервінен қыруар қаржы бөлініп, миллионнан астам қосымша доза сатып алынғанымен егу көрсеткіші көңіл көншітпейді. Тілшіміз толығырақ айтсын. Денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиниаттың айтуынша елде коронавирус, ротавирус және ішек инфекциясы секілді ауруды жұқтырғандар азайып келеді. Ал сібір ойық жарасы, көкжөтел мен қызылша жұқтырғандар керісінше артып барады. Әсіресе қызылша бой берер емес, тіпті небәрі бір аптада 1700 адам індет жұқтырып, 10 жылда болмаған антирекорд жаңарды. Ауырғандардың басым бөлігі вакцина алмағандар мен 14 жасқа дейінгі балалар. Соңғы 15 жылдың ішінде республикада 3 рет қызылша ауруының өсуі тіркелді. Бұл 2005-ші, 2015-ші, 2019-ші жылдар. Аурудың кезекті өсуі 2023 жылы басталды. 2023 жылдың соңында елде қызылшаның 29648 жағдайы тіркелді. Сырқаттанушылық 84 пайыз вакцина алмаған балалардың есебінен болды. Вирусты ауыздықтап жағдайды реттеу үшін бірнеше ай бұрын үкімет резервінен 3 миллиард теңге бөлініп, қосымша 1,5 миллион доза вакцина сатып алынған еді. Алайда екпе егу жұмыстары көңіл көншітпейді. Вакцинадан бас тартатындар әсіресе Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Маңғыстау, Атырау және Батыс Қазақстан облыстарында көп. Премьердің сынына ұшыраған аймақтарда түсіндіру жұмыстары жөнді жүрмеген. Өкінішке орай, ата-аналардың арасында балаларына екпені әдейі салғызбай бас тартып отырғандардың қатары аз емес. Мұның соңы ауыр зардаптарға алып келуі мүмкін. Сондықтан жағдайды тұрақтандырудың жалғыз жолы ол екпе салу. Мұны екпеден бас тартып отырғандар жете түсіну керек деді үкімет басшысы. Сондықтан жер-жерде түсіндіру жұмыстарын жандандырып, вакцинаны қысқа мерзімде егуді тапсырды. Әсіресе шалғай елді мекендер назардан тыс қалмау керек. Сондықтан бұл мәселені әкімдер қатаң бақылауында ұстауы қажеттігін ескертті. Еліміздің ақхалаттылары қызылшамен күресіп жатқанда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирустың қайта өршіп бара жатқанын хабарлап дабыл қағып жатыр. Десе де Ажар Ғиният елдегі жағдайдың тұрақты екенін, ешкімді маска тағуға мәжбүрлемейтіндерін айтты. Бірақ өкпе, жүрек қан тамыры аурулары бар егде жастағы адамдарға ревакцинация жасауға кеңес берді. Досжан Маратұлы, Бақтияр Омар, ұлттық арна.